ересімі ел есінде. 16 жасар Ләззат Асанова 1986 жылғы желтоқсан оқиғасында орталықтың билеп төстеуіне наразылығын білдіріп, жастардың рухын көтерген еді. Кейін тергеуге ілігіп, бір аптадан соң жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Бүгінде бұл аудан желтоқсан құрбандарының батылдығын мақтанышпен еске алады. Ләззат Асанова қаладағы жаналаңда, қазақтар, кіріптарлық құлдықта өмір сүргеніміз жетеді. Біз еліміздің тәуелсіздігін женіп алған кезде ғана азат болаламыз деп ұрандаған еді. Ол 17-18 желтоқсанда болған отаршылық және әміршілдік жүйеге қарсы азаттық көтерілісіне белсене қатысты. Қаһарман қыздың өлімі жайлы мінезі тік екен. Бөлмесіндегі қыздармен қақтығысып қалып, жатақхананың 5-ші қабатынан құлап өлді деген қауесет сөздер тараған. Ел тәуелсіздігін алғаннан кейін ғана Ләззат Асанова туралы шындық ашыла бастады. Сөйтіп қайсар қыздың аты 2004 жылы толығымен ақталды. Ербол Алақандай еңбекші деген ауылдан, Ләззат Алақандай Ақжазық деген ауылдан, оларға саясат үйретіп, оларды ерекше бір мемлекеттің бағдарламасынан тыс тәрбие беретін орта жоқ. Ол өзін өзі тәрбиелеген жастар. Өзінің ойында тереңінде жатқанды шығарған жастар. Сондықтан мен адам ретінде, мен бауырлары ретінде осы елде осындай азаматтардың болғанына, солардың кеше қазақ үшін, қазақтың туы желбіреуіне қосқан үлестері үшін шынайы қуанамын да имақтанамын. Ләззат Асанова Панфилов ауданы Ақжазық ауылында дүниеге келген. Жамбыл Жабаев атындағы орта мектебінде білім алды. Бүгінде өз оқыған оқу ордасы 2006 жылы аудан әкімінің қалауымен батыр қыздың атына шағын мұражай ашылды. Мұнда естелік суреттер, жеке заттар мен музыкалық аспаптар қойылған. Сондай-ақ білім шаңырағында оның есімімен аталған сынып ашылыпты. Енді Ләззатты кішкентай кезінен білеміз, осы ауылдың түлегі, осы мектептің оқушысы болды. Енді оның апай айтатын, өзі тап-таза жүретін жәнегі санитарлық классының тазалық секторы деуші едік қой. Сондай белдемшесіндай плюс деген белдемшесін тағып ап, соның ішіне йодын, аптечкасын дайындап жүретін, сосын оқушылардың тырнағын тазалатып кіргізетін классқа. Қазіргі таңда өжет қыздың есімі Жаркент қаласындағы көшелердің біріне беріліпті. Сонымен қатар 2008 жылы туған өлкесінде Ләззат Асанованың атына ескерткіш орнатылған. Қазіргі таңда бұл орын мерекелік шараларда тағзым ететін қасиетті жерге айналды. Желтоқсанда болған біздің қазақ жастарының, сол уақыттағы біздің ата-бабаларымыздың рухын тірілтіп, мына отарлау саясатына қарсы шыққан жастарымыздың жасаған ерліктері, солардың бүгінгі ұрпаққа үлгі болуы, бұл енді біз үшін үлкен дүние. Ләззат Асанова 1997 жылы және 2004 жылы халық қаһарманы атағына ұсынылды. Бірақ батыр қызға бұл атақ әлі берілмепті. Айта кететін тағы бір жайт. Асанованың анасы өзінің Алматыдағы пәтерін сатып, қызы туралы естеліктерден құралған Ақжазықтың Ақмандай ару атты кітабын шығарған. Әдем Нұрланқызы, Мадина Мұратбекқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу арнасы, Панфилов ауданынан.